Оралда ер адам жасөспірім қызға жыныс мүшесін көрсетті. Оқиға 16 қыркүйек күні орын алған. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің хабарлауынша, 2007 жылғы қыз автобус аялдамасында қоғамдық көлік күтіп тұрғанда белгісіз адамның анайы әрекетіне тап болған. Кәмелетке толмаған жасөспірімнің анасы дабыл қаққан. Әлеуметтік желіде 35 жасар қала тұрғыны ерсі ұятсыз қылықтары жарияланған. Кейін іске тәртіп сақшылары араласып, қоғамдық тәртіпті бұзушының жеке басын анықтады. Бұл факт Батыс Қазақстан облыс полиция департаментінде тіркелді. Полиция қызметкерлері жедел түрде жедел іс-шараларын қабылдап, 1987 жылы туған азаматты анықтап ұстады. Тәртіп бұзушының әрекеті бұзақылық ретінде сараланып, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 293 бабы 1-бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.